Түстіктегі жұрттың қашанда тірлігі қайнап жатады, көбісінің ауылдан кеткісі жоқ. Табыс бар, тек еңбектенсең болып дейді. Дені мал өсіріп егін салады. Тың технологияда қолданып отыр. Мемлекет көрсететін қолдаудың да септігі тиген. Түркістан облысынан Қанат Жүнісбеков сабақтайды. Мына біздің енді сиырымыздан шыққан өнімдер. Ауыз теңіздер бәріңіз. Құртмайын әзірлеп, қысқамын жасап жүрген Ағжарқын Момынқұлова 8 перзент тәрбиелеп отырған батыр ана. Жеке кәсібі де бар. Әжесі мен анасынан, кейін енеден көрген шаруаны ұршықша иіріп отыр. Сүтті сауасыз, оны пісіреміз, оны үйтамыз, оны айран қыламыз. Айранды тағы да күбіге пісіп, май қыламыз. Одан кейін барып, сүзбе қып қайнатамыз. Соны оны су шыққан кейін құрт қыламыз. Жұмысы көп қой енді, пинеті. Пинеті де жақсы, ақшасы да жақсы істейм деген адамға. Батыр ананың айран үстіне сұраныс көп, кейде үлгер алмай жатады. Кәсібін ілгерілету мақсатында ауыл аманаты бағдарламасымен пайызы төмен несие алған. Оған 12 бас бұзауыл сиыр сатып алған. Ерінбесең еңбектен емерің көп дейді ол. Малға құмар болған кейін келе сап енші басын бергенде малды бөліп беріңіз дегем. Өзім құмармын. Сол малдың ішінде қалаға барсам өкпем қысылады менің. Мына далалы жерде рахат қой. Не ішем, не жеймін демейсің, барлығы бар. Отырар құмдаймақ, ағын су тапшы, шаруалар бұдан да шығудың жолын тапқан. Бірі жаңа технологияны қолданса, енді бірі бидай егуге көшіпті. Дәнді дақылды күзде және ерте көктемде ғана суғарады. Есесіне шығынас, табыс көп дейді шаруалар. Судың мәселесі бойынша осы елді үйрету үшін былтыр бастағанбыз. Сол былтыр жаман болған жоқпыз, 25 центнердің жобасында алдық. Енді биылғы өнімімізді қазір енді шығып жатыр, су бастырып жатыр, Алла қаласа. Бұның тиімділігі күзде су болады, жазда көктемде су болады, соны екі бастырып алу бізге. Отырар және Қарғалы ауылдары каналдың төменгі сағасында орналасқан. Ағын судың келуі қиын. Ауылдағы талдарақтар мен көкөністі сақтап қалу үшін бірнеше жерден ұңғыма қазылған. Біз мына Отырар мен Қарғалы елді мекенінің ортасын үлкен көшенің бойына тал егеміз деп жұмыс жасап жатырмыз. Сөйтіп қоршағанбыз былтыр 1 гектардай көлемде. Биылғы жылы осы жақында ғана скважина қаздырдық сол жерден. Основной бірінші кезекте су керек болады, скважина қаздырып. Біздің ойымыз, біздің жаңа жоспарымыз осы екі ауылдың ортасын көріктендіру. Шалғайдағы ауылдарға жолда салынып жатыр. Көгілдір отында жеткен. Жастар бұрынғыдай қалақ емес, мемлекеттік бағдарлама көмегімен ауылға келіп жұмыс істеуге ынталы. Бұның барлығы мемлекет басшысының елге деген оң көзқарасының арқасы дейді қызылқұмдықтар. Қанат Жүнісбеков, Жібек жолы, Түркістан облысынан.